Қостанай облысында тамыз айының алғашқы 10 күндігінде табиғи газ болмайды. Бұған себеп 60 жылдан бері жөндеу көрмеген Қарталы рудный газ құбыры жаңартылып жатыр. Қазір апатты жағдайдағы учаскелерде газ құбырлары алынып, орнына жаңасын салу жоспарлануда. Бұл жұмыстар кезең-кезеңмен 3 жыл бойы жүргізіліп келеді. Құрылыс кезінде облыс орталығындағы ірі кәсіпорындарда газ болмайды. Олардың қатарында машина жасау зауыттары, диірмендер, наубайханалар және жылу компаниясы бар. Өндірісті тоқтап қалмау үшін кейбір нысандар электр желісін, дизель отыны және сұйытылған газды пайдалануды жоспарлап отыр. С 1 по 10 августа. 1-10 тамыз аралығында Қарталы рудный магистралдық газ құбырында тұтынушылардың барлығына уақытша газ берілмейді. Бұл Қостанай ауданы, Алтынсарин ауданы, Тобыл қаласы, Бейімбет, Майлин және Денисов аудандары. Жөндеу аяқталған кезде газ қайта берілетін болады. Бұл барлық тұтынушыларға газды үздіксіз, апатсыз беру үшін жасалып жатыр.